Қалалық мәдениет үйінде көшпелі ашық есік күні ұйымдастырылды. Игі дәстүрге айналған шараның басты мақсаты шаһардың барлық аумақтарын қамту. Осы жолы мемлекеттік бөлім қызметкерлері вокзал ауданында тұратын қалалықтардың сұрақтарына жауап берді. Білім саласы мамандарының сөзінше, бүгінде тұрғындар өздерін қызықтырған қызмет түрлерін электронды түрде ала алады. Отдел образования оказывает 23 государственные услуги. Білім бөлімі 23 мемлекеттік қызметтерін ұсынады. Оның 5-еуі электронды үкімет арқылы жүзеге асады. Сондай-ақ балабақшаға тұру үрдісі арнайы қосымша көмегімен жүргізіледі. Тұрғындар балғындарын ұялы телефон арқылы кезекке қоя алады. Сондай-ақ балабақшаны өздері таңдайды. Кәсіпкерлік бөлімі 6 мемлекеттік қызмет түрі бойынша жұмыс жасайды. Оның 4-еуі электронды түрде жүзеге асады. Может зарегистрироваться на портале. Ғаламтор арқылы мемлекеттік қызмет түрлерінің қалалықтар кез келген кезде ала алады. Ең бастысы электронды үкімет порталын тіркелу, электронды қолтаңба алу қажет. Сонда ғана қажетті қызметтерін үйден шықпай ала аласыздар. Ашық есік күнде қалалықтар көкейлерінде жүрген сауалдарын жолдауға мүмкіндік алды. Нәтижесінде қанағаттандырарлық жауапқа ие болды. Те могут получать бесплатное питание. Мектептерде тегін ас пен тек тұрмысы төмен, мүмкіндігі шектеулі азаматтардың балалары қамтылатынын білдім. Қажетті ақпарат. Жазда мемлекеттік қызмет түрлері бойынша жәрмеңке ұйымдастырылды. Ол халықпен кездесу жұмысшы кентінде өтті. Осы жолы мұндай форматта өзге ауданның тұрғындары тұшымды жауап алды.